әр еркек өзінің келіншегін қызғану керек. Сол себепті біз де соның тізіміндеміз. Дәурен Ақботасын қатты қызғанады. Сол себепті киноға бірге түседі. Шоуларға бірге қатса. Жан! Fly me to the moon. Let me play among the stars. Ой, кепер. Тіпті әнші болмаса да, әншілік сынға түсетін жарыста бірге жарқырауға бел буар. Жарық. Дыбыс. Мотор. Дәл осындай сөздермен басталатын 2 жылды жобасын сіздер әр сенбі күні ұлттық арна эфирінде көре аласыздар. Бірақ қызықтың көкесі әдеттегідей сахнаның үстінде емес, сыртында. Ұшқын қарыңыз ашып қалған сияқты. Жаман қамыз. Оны жерін кесіп сайсыр. Ендеше, бір жарым сағаттық 2 жылдыздың негізге эфиріне кірмей қалған тың кадрлар күнделіктерінде. Дәл қазір. Кішкене тәжірибе алу керек. Ондай көптеген несі сайыстарға, жобаларға қатысып, өте қиын таңдау, бірақ та енді қалай арманға жету үшін, мақсатқа жету үшін болашақта мен осы мен жұмысымды бастап кетемін. Бұл жігіт мұғалім, бірақ 2 жылдызда жеңіске жетсе, өнерге түбегейлі бет бұрмақ болды. Өкінішке орай Сергей Воронцовтың арманы орындалмады. Сірә қазылар алқасы 2 жылды жарқырайтын жарыста мұғалімді көреміз деп күтпесе керек. Енді менің түсінігімде сахнаға шығатын адамдардың барлығы да өзіндік көрермендері қалыптасқан, өзіндік сахнадағы ой өрнектері бар, әдемі әнкелермен талай жұрттың көзайымын айналып жүрген жандар ғой. Сондықтан да бұл жерде енді әдемі өнер күтеміз. Жобо әнші хитмен Серік Ибрагимов болса да, мұғалім жігіт жобадан бірінші болып ұшып кетті. Қос Серік! Осы беттеріңіз айырмаймыз. Қос Серікті құртқан бір Серіктің өзіне тым сенімділігі сияқты. Нұрболатты жеңетін жер мен де? Басқан жеңімізім де. Бірақ Нұрболат жеңілмейтінін білді, сондықтан алаңсыз. Енді алаңсыз болғаннан кейін тамақ ішіп отырмыз. Бұл жерде солай ғой. Бір жақ бөлігі әншілер, бір жақ бөлігі ол салаға қатысы жоқтар. Сосын қобалжитындар шығар. Бірақ Гүлбақрам жақсы айтып тұр әнді. Жұппен жолы болған Нұрбола шоуды емес, тойды ойлап жүр. Тойға шақыра беріңіз, үлгереміз дейсіз. Нұрбола, күрес Гүлбақ, қошы беттеріңіз. Бізді қолдаңыздар. Қазақ болып тумағанда нетерім, бұл жалғаннан бақыт таппай өтерім. Жобаға шақырту алғанда дидарымыз нұрланып, шын қуандық дейді. Дидар мен қуандық. Екі жылдызға қатысу қызық па деген сұрақ ыңғайсыз болатын шығар, ол арман ғой. Бүкіл Қазақстанның кәдімгідей аңсап күтіп отыратын бағдарламасы болды өзіміздің де. Осы екі жылдыз болады, қатысасыз ба деп ұсыныс тастаған кезде бірден өзіміздің ниетімізді білдірдік, әрине қатысамыз деп. Бұрын енді сахнаға домбырамен шығып жүргеннен кейін тек микрофон ұстап сахнаға шығып көрмеген, бұндай үлкен сахнаға. Ескексіз қайықта отырған сияқты сондай бір күйде болғаным рас, бірақ енді үйреніп келе жатырмын жайлап. Мен жалпы қолымнан домбырамды алып қойсам, мен басқа адаммын, домбырамен басқа адаммын. Дайындықта аздап қобалжыған айтыскер мен әнші жарыс кезінде жарады. Қол бастау оңай ма, жол бастау оңай ма, сөз бастау оңай ма дейді. Енді сөз бастау қиын дейді ғой бәріне де. Сөз түгіл енді жобаның өзін бастап, оның ішінде әнді бірінші бастау оңай емес. Және де кішкене енді үйренбеген басқа форматтағы жоба болғаннан кейін
бірақ ойдағыдай сияқты бәрі жақсы шықты. Қандай баға бересіз? Дидардың орындау менің көңілімнен шықты. Мандықтың менен шыққан жоқ. Әзілі жарасқан Сарыарқаның тумалары ұпай жағынан тек Досхан Жолжақсынов пен Қарагөз Сүлейменовадан қалып қойды. Көңілімізден шықты деп ойлаймын, себебі ешқандай даусымыз қарлығып қалған жоқ, сөзін ұмытып қалған жоқпыз. Өзіміз бір-бірімізге дуэт ретінде шыққандықтан жаңағы шынайы эмоциямыз бірге қосылып айтатын тұстардың барлығын ойдағыдай атқардық, иә? Деп ойлаймыз, өйткені енді ішімізде жалғандық болмаған сияқты. Айтылған әнде дауысымыз қаншалықты дұрыс шықты, о жағынан жауап бере алмаймын, бірақ үндестігіміз болды. Ерлі зайыпты жұптың шаңырақ көтергеніне 30 жылдан асқан, сондықтан олар бірге жүрсе кез келген жарыста жарқырайтындарын біледі. Ал Дәурен мен Ақботаға оңай емес. Олардың жанұясы жас, балалары кішкентай. Сол себепті 8 айлық қыздарын сайысқа сүйреп жүр. Енді бұл жоба Астанада болып жатыр. Біз жалпы Алматыда тұрамыз. Сол себепті өзімізбен бірге нянькамызды алып келдік. Дәл қазір кішкентай қызымыз нянькамен бірге гостиницада, қонақүйде. Ал Ибрахимымыз ол әжесінің атасының баласы. Сол себепті ол Алматыда қалды. Бәрі жақсы. Емізулі сәбиі бар Ақбота қызы қалған қонақ үй мен түсірілім алаңында жүгіріп жүр. Сондықтан үстіндегі киіміне қарауға шамасы жоқ. Сондай әдетім бар, бар ғой. Қонақ үйге барсам міндетті түрде шампунь, осындай халаттарды орлайтын. Тәпке бар ма? Жоқ. Қызымды қазір осында алып жатырмын, алғызып жатырмын. Шамалы болсын жанында болып, емізіп, өз-өзімді жинап қолға алып шығам деп отырмын. Баяғыда үлкен кісілердің өзі балаларын бесікке бөліп, емізіп тастап бесікке бөліп, уайымдамай жұмысқа шығып кеткен ғой. Мен де енді ақырында бірінші бала емес, енді екінші бала болғандықтан шамалы үйреніп қалдым. Қалатында апарып берсіз. Ақботаның басына туған күн жақында Мерекенің де басына туады. Ол туралы алдағы бөлімде. Маған айтты, сен жұта жолың, аяғың жұта ауырлау болып тұр ғой деймін. Кімдер? Аяғың ауыр. Шүкір деп пе? Ауыр негізі деп пе? Әлеуметтік желдегі жанкүйер бұл жаңалықты бәрінен бұрын біліп қойып, сүйінші сұрап, шулап жатыр. Мерекуша, аяғың ауыр емес пе? Мереке, жүктекенсің ғой, қуаныштымын. Бақытты болшы сенімен. Аяғың ауыр болды ғой. Әйел бақытын тілеймін. Енді оның еркелігін өмірдегі жұбы Арсен ғана емес, өнердегі жұбы Жігер де көтереді. Қызығы сол, Жігер мен Мереке түсірілімге не бәрі бір апта қалғанда құрылған жұп. Сонымен, жұта саған пара табылмай жатырмыз деді. Сонымен ойладым мен, значит, бір мықты адамды таңдап тұр ғой, олар бұйырмаса, демек одан да мықтысы. Все, что не делается, к лучшему, дейді ғой, сондықтан. Мерекенің жанында шыпыспайды. Ол ақиқат ғой. Сондай көңілді жан. Расында, Мерекенің арқасында бұл сегіздікте ешкімнің іші пыспады. Ақ бешке өре келсін, ақ елі сіз ән айтып көріп беріңіз? Иә, сіз ше. Ойнамасам әзіл ғой. Иә, айта бер. Сүй дегенде сүймеймін деп. Сен жаңа вокал жөнінде айтып отыр ғой. Білмеймін мен енді. Мерекенің кеше екеуміз жаңа Лепс пен Аллегрованың әнін айттық. Я тебе не верю. Маған қатмады. Керісінше маған анау дауысында сиппен, хриппен шығатын дауыстар қатмайды сондай. Бұрында мамам айтатын, үніңді өшірші деп. Қыз сияқты дауысын сәл жіңішке қылып жүрші. Көйінде сөйлеген кезінде сен дауысыңды естігің келмейді деп ше. Есесіне енді бұл дауысты Әрсен бүгіні күллі Қазақстан естіп тамсанатын болады. Жобада әзіл әлемнің өкілдері аз емес. Бірі қазақ әзілінің намысын сонау Ресейде қорғап жүрген Дәурен. Екіншісі қыздардың да күлдірте алатын дәлелдеген Мереке. Тағы бірі ән айтуға бірінші рет қатыспын. Әнші емеспін мен. Бұл жобаға қатысушымын. Былай караокеде айтамыз. Достармен, өзімізше.
караоке да айту бир башка да, мына жерде үлкен сахнада көрерменнин алдында айту, сол айтып көрерменнин көз айыбына айналу үлкен бир бакыт. Бир жаксысы эки жылдыздагы жубу өзүнүн досу. Акбота экөөбүз доспуз го. Акбота апай экөөбүз кадимби доспуз, бири бирибизди колдойбуз. Акботахан өтө ыңгайлы. Акботахан өтө жайдарлы, кандай бир мүнөзүн көрсөт. Болуш кайдасың? Бир кездер мен бир саат күттүп койганым бар. Репетицияга келген кезде. Сол жерде ойлоп элем, Акботахан катты ренжитин чыгар деп. Өзү келип күлгөн кезде, эй каласың эмне кечиктин? Давай дайындалайык деген кезде. Сонун өзү мага мен үчүн бир үлкен демөө болду. Бири досумен жуп болду, бирине жерлесимен ән айтуу буйурду. Сәулем мени ойландырган. Өмірлік серігімен сахнаға бірге шыққандардың тіпті жолы болып кетті. Бір әншіге актриса, бір әншіге жайдарманшы түсті. Тек ұшқын ғана өзінің жұбымен жобаның барысында танысуда. Сондықтан болар, түсірілім күні көңілсіз жүрді. Ашыркын қара жорға, тиісе қолға, кетерім қиыр шалқай, ұзақ жолға. Шашыңызға көңіліңіз толмай жатыр, себебін білсек бола ма? Сол жаңа көп көрдім, кебеттік кісімді қайтадан жуу керек, қайтадан енді өзім бұрынғы тозаңыма қарамай әлек болатын. Уже нешінші мастерді ауыстырып жатырсыз? Білмеймін, үшінші мастер десең қазір деп. Жоқ, өзім негізі өзім жасай бердім, сол біраз күтіп қалды жаңа шамал. Оның ең жақсы болып тұрсын. Шашқа келген кезде қатты мән береді екенсіз? Мән береміз. Шаш, сақал деген шамал бір қылшығы бүйтіп қалса, соған ананың орнына түскенше кәдімгідей терім шығып болса. Мінезіңіз сондай ма? Жоқ, енді өзіңе бір ұнау керек қой жаңағы шыққан кезде. Ұшқынның көңілсіз жүруі бекер екен. Жобадағы жұбы өнерден алыс адам болса да, олар екінші кезеңге абыроймен өтті. Әнші болып өте қиын жұмыс. Оны түсіндім. Сахнада жұмыс істеуге көп қуат керек. Каникулда болғанда маған звондады. Сонда мен каникулда жүргенде бәрі жақсы ғой, арманым болған сондай жолдағы. Мен өлеңді жақсы көремін айтуға. А қазір маған звондаса, мен ойланар едім. Меруерт ханым саясаткер, депутат. Сондықтан Ұшқын екеуі екі қалада жүрсе де, дайындық саясатының стратегиясын мықты құрған. Көп дайындалатын уақыт болған жоқ. Себебі мен осы жерде, Ұшқын менің партнерім Алматыда тұрады. Сол екі рет кездестік, сол түсіндік, сосын телефонмен. Мен сосын өзім вокалмен, өзім мұғаліммен дайындалдым. Ал бірі солтүстік Қазақстанда, бірі Алматыда жүріп дайындалған Серік пен Сергейдің жолы болмады. Себеп Қазақстанда барлық конкурс әділ емес. Қазыларға тіл тигізген Серікті түсінуге болады. Ол ренжулі. Ашуы басылған соң, осы күндерін күлкімен еске алатыны анық. Ал келесі санда сіздер жаңа сегіздікпен танысасыздар. Олардың арасында театр майталманы, сырдың сұлуы, жүректердің патшасы бар. Олардың жұбы кім болады? Жобамен кім қоштасады? Жаңа фавориттер кімдер? Бұл сұрақтардың жауабын келесі сенбі күні кешкі сағат 21:00-де біле аласыздар. Ал еліміздің басты жобасы екі жұлдыздың күнделіктері өздеріңізбен бір аптаға қоштасады.